Республикалық бюджеттен өңірге қаржы тарту қарқын баяу, соның салдарынан аймақта атқарылуы тиіс ауқымды шаралар кейінге шегеріліп тұр. Кеткен кемшілік енді қайталанбауы тиіс. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаевтың төрағалығымен өткен аппарат отырысында өңір үшін өзекті мәселелер сараланды. Биылғы жылдың бел ортасына да жеттік, десе де ілкімді істердің түндігі түрілетін түрі жоқ. Аймақ басшысы Нұрлыбек Нәлібаев жауаптылар жұмысында шикілік көп деп шегеледі. Айталық облыс бойынша ауызсу мәселесі толық шешімін таппаған 32 елді мекен бар. Ел тіршілік нәрінен таршылық көріп отыр. Осы жылы ауызсу мен кәріз желілерін жаңғыртуға аймақтан ұсынылған жобалардың тек 8-і ғана республикалық бюджеттен қолдауға ие болған. Мына не масқара ма? Бүкіл облыс 22-ші жылға су құрылысын дамытуға облысқа 1 миллиард 763 миллион теңге қаражат тартты деген қалай түсіне болады ағайындар? Бізде сонда судың мәселесі барлық аудандарда қалада шешілген ба? Ал облыста биыл Арал топтық су құбыры арқылы іске асырылып жатқан 4 жобаның барлығы да тоқтап тұр. Жауаптылардың айтуынша мердігерлер құрылыс материалдарының қымбаттауын алға тартып жобаны аяқсыз қалдырған. Облыс әкімі бұл ретте салааралық байланыстың жоқтығын қатаң сынға алды. Биылғы іске асып жатыр деп айтқан жобалардың 4-і де тоқтап тұр. 4-і де атқызға кеткен. Қанжан сарнап атқандардың әкімдер. Керемет ауыз судың бәрі толық шешілген. Қалғанының бәрі ОДС пен Аралмен жұмыс жасалып жатыр. 40 ауылдарда жобасы міне, хабарларың да жоқ. Тағы да айтайын. Шиелі, Арал мүлде хабарларың жоқ. Оның тоқтап тұрған, оны істемей кеткенін білмейсіңдер. Вот қадағаламайсыңдар. Биыл инженерлік инфрақұрылымды дамытуға ел қазынасынан барлығы 119 миллиард теңге бөлінсе, соның бар болғаны 2 миллиард 400 миллион теңгесі ғана облысқа тартылған. Ал 2023 жылға республикалық бюджетке облыстан құны шамамен 2,8 миллиард теңге болатын 15 жоба ұсынылып отыр. Бұл көрсеткіш әрине көңіл көншітпейді. Өйткені өзге өңірлерден ұсынылған жобалар бұдан әлдеқайда көп. Көріп отырсаң, 2,8 миллиард біздің тапсырғанбыз. Қасымыздағы Маңғыстау 26 миллиард. 10 есе көп тапсырған бізге бюджет. Басқа региондарда көріп отырсаң, мына Шығыс Қазақстан 14 миллиард, 10 миллиардқа жуық мына Алматы облысы, 21 миллиард Түркістан облысы. Енді біздің цифрларымыз 7-8 рет төмен екенін белгілі көріп тұр мына жерде. Біз жаман үйренгенбіз. Былтырғы жылмен салыстырып, өз өзімізді тоқ санап жүреміз осында. Былтырғы жылмен салыстыру деген болмайды. Басқа өңірлермен өзіміз салыстыруымыз керек. Анау Өскеменді айтпай-ақ қояйын, өндірісті там Павлодарды айтпай-ақ қояйын. Енді жаңа Ақтаудан, Ақмоладан азалып отырмыз ғой, ұят қой мынау дегенбіз. Ешқандай неге ақылға сыймайтын нәрсе бұл. Кеткен кемшіліктер келер жылы қайталанбауы тиіс, сондықтан қазірден қамдану қажет. 2023 жылы республикалық бюджеттен ауыз су, газ, жылу желілерін жаңғыртуға, сондай-ақ тұрғын үй мен жол құрылысын дамыту үшін облысқа 127 миллиард теңгенің үстінде қаржы тарту көзделіп отыр. Бүгінде соның 58 миллиард 500 миллион теңгенің жобасы дайындалса, қалғаны енді ұсынылмақ. Облыс әкімі 10 маусымға дейін әр ауданнан кемі инфрақұрылымды жетілдіруге байланысты 1-1,5 миллиард теңге тұратын жобаларды дайындауды тапсырды. Мына тұрғы таблица. Мен сіздерге келгеннен бастап айттым. Мен бұрынғы жұмыс туралы да, қазіргі жұмыс туралы да, алдастенетін жұмыс туралы да мен жанымнан шығарып ештеңе айтпаймын. Мен таблица цифрмен, пожалуйста. Спорласасындар ма, басқа қыласындар ма, от тұру керек анарда. Екі Арал ауданы, анарда хатя анау жалағаш сияқты 0,8 деп 800 миллионға тұру керек 0. Ауыз су, анарда тұру керек хатя ба, білмеймін, 1 миллиард ба, или 1,5 миллиард ба, жоқ. Олай болмайды ғой, жұмыс жаса керек қой. 830 мың халық маған қарап отыр. Солардың барлық ауыртпашылығы, мына жұмыс жасамасам обалы менде болады. Сендерден осыны талап етіп жасатпасам. Жиында Нұрлыбек Нәлібаев аймаққа қаржы тартуда тартынбай жұмыс істеу керектігін ескертті. Егер нәтиже болмаса, тиісті кадрлық шешімдер қабылдайтынын кесіп айтты. Қозы көрпеш Асыраулы, Шыңғыс Махамов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.